20-шы ғасырдың басында қазақ журналистикасының үлкен серпілісі болды. Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Міржақ Дулатовтың алаш зиялылары газет журнал басылымдарымен белсене айналысқан болатын. Оған дәлел қазақ журналистиканың жауһарлары «Қазақ газеті», «Айқап» журналымен қатар ұлы ақын Абай Құнанбаевтың құрметіне «Абай» журналы жарық көрген. Сіздермен бірге мен Қадырәлі Қожабай бүгінгі шығарымды «Абай» журналына арнаймыз. «Абай» журналының 12-ші нөмірі қалай табылды? Ағартушылық бағытты ұстанған «Абай» журналының алғашқы саны 1918 жылы 4 ақпанда Алаш, қазіргі Семей қаласында Ярдан баспасында жарық көрді. Алғашқы саны 900 данамен шығып, шамамен 16-21 беттен тұратын төте жазумен жазылған. Қоғамдық саяси және әдеби «Абай» журналының шығуын жөніндегі алғашқы ұсыныс қазақ зиялы қауым арасында 1914 жылы қабыл алынған болатын. Сол жылы ақын қазасының 10 жылдығына байланысты Семейде өткізілген үлкен жиылыс үстінде журнал жариялау туралы шешім бекітілген. Бірақ бірінші дүниежүзілік соғыстың басталуы және Ресей тарапынан отарлау саясатының күшеюі сияқты себептерден журналдың алғашқы нөмірінің баспадан шығуы біраз уақытқа дейін кідіріп қалды. Журналдың негізін салушылар әрі шығарушы редактор болып Жүсіпбек Аймауытов пен Мұхтар Әуезов қызмет етті. Аймауытов 1914 жылы Семейдегі оқытушылар семинариясына қабылданып, оны 1918 жылы аяқтап шығады. Сол кезден Жүсіпбековтің Алашордамен қарым-қатынасы басталады. Мұхтар Әуезов болса, Ресейдегі саяси төңкерістер әсерінен Семейде Алаш жастары одағын құрып, түрлі үйірмелердің ашылуына себепшіл болады. Дәл осы уақытта Жүсіпбек Аймауытов пен Мұхтар Әуезов танысып, «Абай» журналына дейін 1917 жылы «Алаш» газетін бірігіп, «Екеу» деген лақабатпен «Қазақтың өзгеше мінездері» атты мақала дайындайды. Ұлы Абайдың атымен аталған журналдың 2017 жылға дейін ғалымдар арасында үлкен дау тудырған білесіз бе? Ғасыр бойы «Абай» журналының тек 11 нөмірі табылған. Осы тұста зерттеушілердің пікірі екіге бөлінеді. Бірі «Абай» журналы 11 нөмірмен ғана шықты десе, енді бірі «Абай» журналының 12-ші басылымы басылып шыққандығын алға тартады. «Абай» журналының 12-ші нөмірі араға 100 жыл салып 2017 жылы табылған болатын. Басылымды тауып оны ғылыми айналымға енгізген Қазақ ұлттық университетінің PhD докторанты Алтын Ақылбекова. Алтын Ақынбекова PhD докторантурасының бірінші курс оқып жүрген уақытында ғылыми жетекшісі филология ғылымдарының докторы доцент Рамазан Айгүл Амырқази бастамасымен 20-шы ғасыр басындағы қазақ журналдары тарихы, функциясы, типологиясы тақырыбында зерттеу жұмыстарын бастайды. 20-шы ғасырдағы журналдардың мұрағаттары мен кітапханалардан түпнұсқаларын алып зерттеуді бастап кетеді. Журналдарда кириллицаға аударғаны барысында «Абай» журналының 12-ші нөмірінің табылғанын анықтаған. Алтын «Қайтсем де Абай» журналының 12-ші басылымын табам» деген алдына мақсат қояды. Басылымды іздеп Семей мен Өскемен қаласына мұражайлары мен мұрағаттарына қоңырау шалып, ақпарат алғысы келеді. Бірақ еш жерден журналдың 12-ші номері туралы бірде-бір мағлұмат таба алмайды. Осы сәтте Алтынның ойына Алматыдағы Мұхтар Әуезовтың музейі есіне түседі. Таңынымен таласып, кітапханалардан ақпарат жинап, кейін Әуезов мұражайына кіріп шықпақ ойда болады. Кітапханаға бет алған Алтын жолай Әуез музейіне кезігіп қалады. Неге кіріп шықпасқа деген оймен мұражайды біраз шарлап, әлі баларлық ештеңе таппайды. Енді үміт үзілді деген тұста күзетшінің нұсқауымен көрме залын байқайды. Залға кіре сала «Абай» журналының 12-ші нөмірі» деген төте жазуға көзі оттай басылады. Таңданыстан телефонын ала сала жетекшісі Рамазан Айгүл Әмірқалиқызына қоңырау шалып, сүйінші сұраған екен. Айгүл ханым әуелде сенбепті. Араға бір күн салып Алтын жетекшісін мұражайға әкеліп, басылымды көрсетеді. Екеуі журналдың 12-ші басылымын алғашында құпияда ұстап, кириллицаға аударуды бастап кетеді. Бұның себебі қолы ұзын мансап қуған бәсекелестері журналды өз қолдарына түсіре ме деп қорқады. Араға екі ай салып басылымды толық кириллицаға аударып, ғылыми айналымға енгізеді. Қазақ журналистикасында ерекше орын алатын «Абай» журналының 12-ші нөмірі журналдың 100 жылдығына орай қайта басылып шықты. Журналдың 12-ші басылымы табылғанымен зерттеу жұмыстары тоқтап қалмауы тиіс. Себебі Ұлы Абайдың атымен аталатын басылымның 9-ші нөмірі де әлі күнге дейін мұрағаттарда кездеспейді. Бұл туралы келесі шығарылымда жіберіп алмаңыз.